Амансыздар ма, кымбатты телекөрермендер, Ақтөбе арнасының тікелей эфирінде әр сәрсенбі және жұма күндері сағат 12:00-де серді асыға күтетін желдей жүзіш бағдарламасы. Оның жүргізушісі мен Айбану Байнақ және шығармашылық техникалық тобы жұма. Бүгін біз теріде сүйелдің шығуына не себеп, оның асқынуы неге келіп соғады, үй жағдайында сүйелден арылуға бола ма деген тақырыптар төңірегінде бүгін айтатын боламыз. Ендеше студиямыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Күндізгі стационар меңгерушісі, дерматовенеролог дәрігері Ержанова Жанна Мұратқызы және де Ақтөбе облысының штаттан тыс бас хирургы Жанәділ Әлмырзаұлы. Қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Біз де сіздерді көргенімізге өте қуаныштымыз. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. 22-11-55 байланыс нөміріміз және де қаламыздың коды 871-32. Экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге өздеріңіздің осы теріде сүйел пайда болған болса, суреттермен қоса аудио немесе хат түрінде де жазбаларыңызды қалдырсаңыздар болады. Алдымен бейнематериалға назар аударайық. Сүйел адамға жанасу арқылы жұғатын жұқпалы ауру. Оның қоздырғышы папавирустарға жататын арнайы вирус. Мұндай вирустарға кейбір адамдар ғана сезімтал келеді. Сүйелдің үстіңгі беті әдетте мүйізденіп тұрады. Одан қабынудың, ісінудің белгісі байқалмайды. Және саусақпен басып көргенде ауырмайды. Түсі қалыпты теріден оншалықта жыратылмайды. Көбінесе қоңыр сары немесе қоңырқай ақшыл түсті болып келеді. Сүйел терінің әр тұсына бір-бірлеп те топтасып та шыға береді. Жиі шығатын жері алақан мен саусақтың сырты. Кейде дененің басқа тұстарына да шығады. Бір-біріне жақын орналасқан сүйелдер көбінесе тұтасып, қомақты қотырға айналады. Көбінесе сүйелдің біреуі ірі, қалғандары ұсақ болады. Ал кішкентайлары ірісінің айналасына орналасады. Медицинада оларды аналық және балалық сүйелдер деп атайды. Қарапайым сүйел балалар мен жастарға, сондай-ақ жұмыс кезінде жиі шикі етпен байланыста болатын адамдарға шығады. Сондай-ақ экзема, псориаз сияқты созылмалы тері ауруларына шалдыққан адамдар немесе иммундық жүйесі әлсіздерге де шығуы мүмкін. Кейде сүйел бүкіл денеге де жайылып кетеді. Мұндай жағдай ағзаның ауруға қарсы тұру қабілеті, яғни иммундық жүйесі әлсірегенде кездеседі. Сондықтан мұндай кезде ол тырнақты да зақымдайды. Ауру сезімі күшейеді. Сүйелді емдеудің бірнеше жолы бар. Қарапайым сүйел болса, дәрігер оны критотерапиямен немесе күшті препараттардың көмегімен алып тастайды. Критотерапия бұл сұйық азотпен қатыру. Дәрігер сұйық азотты сүйелге жағып 10-20 секундқа қалдырады, ал сүйелдің орны 4-7 күн ішінде жазылады. Мұны үй жағдайында да емдеудің тәсілдері бар. Ол үшін күнде сүйелді жерге жаңа піскен алманың сөрін жағыңыз. Сүйел бірте-бірте кішірейіп, соңынан қараяды да, кейін көп ұзамай жоғалып кетеді. Тағы бір жолы сүйелге шикі картоптың шырын жағуыңыз қажет. Ол крахмалдың әсерінен құрғап, кешікпей жойылады. Айжан Ерланқызы, желді 103 бағдарламасы үшін. Мінекей қымбатты көрермен, біз бүгін сүйел неден пайда болады, ол жыға ма, оны емдеу жолдары қандай деген сұрақтарға мамандардан жауап алатын боламыз. Ендеше Жанна Мұратқызы, ең бірінші осы сүйелдің басты шығу себебі неде, ол өзінен өзі пайда бола ма, сол туралы басақшы әңгімемізді. Яғни сүйел дегеніміз білесіңіз да, бұл көбінесе вирустық аурулардың бір түріне жатқызуға болады сүйелді. Сүйел дегеніміз бұл өте жиі кездесетін тері түстес өзекше өсінділердің бірі болып табылады. Бұған әкеліп соқтыратын мысалы факторлардың бірі бұл жаңағы бұның қоздырғышы адам папиллома вирусы болып табылады. Адам папиллома вирусы қай уақытта төмендей бастайды, осы көбейе бастайды, ол иммунитет төмендеп кеткен кезде пайда болады. Мысалы иммунитеттің төмендеуіне әкеліп соқтыратын факторлар бұл дұрыс тамақтанбау мысалы. Жеке бас гигиенасын сақтамау, кейде мысалы көбінесе балдар келеді, көп дұрыс қолдарын жумайтын мысалы, сосын тершендік балдар, аяқ қолдарын мысалы көп мөлшерде тершендіктер пайда болады, сүгіздерде туындауы мүмкін, немесе жиі вирустық аурулармен ауырған кездерде туындайды. Осы туындаған кезде, мысалы осы себеп факторынан иммунитет төмендейді, иммунитет төмендегеннен кейін адам папилломасының вирусы организмде көбейе бастайды. Соның нәтижесінен бізде осындай вирустар терілерге сүйелдер қаптай бастайды. Сол себептен пайда болады, яғни иммунитеттің төмендеуінен пайда болады. Мысалы ол теріге, ол сүйелдердің мысалы бұл бірнеше факторлары бар. Мысалы, бірнеше түрлері бар. Мысалы, қарапайым сүйел жиі кездесетін, мысалы, жалпақ сүйел және аяқ
алақан табан сүйелдері болып табылады. Ең жиі кездесетін возраст бұл балалар мен жасөспірімдердің араларында көп кездеседі. Өйткені олар білесіңіз балдар деген жеке бас кеңесін сақтамайды, далада көп жиі ойнап жүреді мысалы. Одан кейінгі қазіргі біздің дұрыс тамақтанбауымыз мысалы соның нәтижесінде ол әрмен қарай өршіп отырады. Сол себептерге байланысты көбейеді. Түсінікті. Негізгі факторы, демек, иммунитеттің төмен болуынан, иә? Ал осы сүйелді жаңа айтып қалдық, жұқпалы ауру деп. Сол туралы не айтасыз? Сүйел ол жұқпалы ауруға жатады. Өйткені мен жаңа басында айтып кеткендей, бұл вирустық ауруларының бір түрі. Мысалы, қалай жұқпалы жұғу мүмкін? Ол мысалы бір-бірінен адамнан адамға жақындасып, жаңағы жұғыс, как трение. Жая жанасу арқылы мысалы туындауы мүмкін, сол кездерде пайда болады. Мысалы сізде кейде болады, массаж жасаймыз дейміз, например, мысалы келетін болсақ, массаж жасаған кездерде де туындауы мүмкін, өйткені массаж жасағанда сіз мысалы қолғап кемеқті жасайсыз. Сол кездерде ол бір-біріне ұйқаланады. Ұйқалағаннан кейін, содан кейін ол бір-біріне жұғып отырады. Түсінікті. Әріптестер қазір суреттерін бәрін көрсетіп отырайықшы, иә? Негізінен осы белгілері ерекшелігіне қарай тоқталсақ, ол қай жерлерге шығады көбінесе осы сүйелдер? Көбінесе сүйелдер ол аяқ қолда шығады жиі. Мінекей суреттегідей аяқ қолдарда шығады. Түрі осындай болады өзі? Осы міне төмпешік болып көрініп тұрады. Мен жаңа айтып кеткендей қазір түрлеріне тоқталып кетейін. Оның қарапайым. Өзге түрі бар екен, иә? Иә, бастапқы түрлері өте көп, бірақ ең бастапқы бізде жиі кездесетін, мен сол жаңа үш түріне тоқталып кеткім келіп отыр. Ол жаңағы қарапайым сүйел деп атайды. Көбінесе қарапайым сүйел ол балдардың мысалы қолдарында және де бет аймақтарында кездеседі. Мысалы бет, мұрын аймақтарында, ауыз ернің мысалы ауыз қуысының бұрыштарында пайда болуы мүмкін. Бұл кішкентай төмпешік болып шығып тұрады. Мысалы тері тектес болып тұрады. Кейде сұрланып қоңыр түсті болуы мүмкін. Егер мысалы ол ұзақ уақыт тұратын болса, ол сүйел ол түсін өзгертеді. Түсін өзгертіп, терісі емізікше болып келеді. Емізікше сосын анық қоңыр түсті болып келеді. Бұны жаңағы қарапайым түрі деп атайды. Одан кейін балдарда кездесетін жалпақ түр бар. Жалпақ түрін ажырату онда өте қиынға соғады деп айтуға болады. Өйткені ол теріде жалпақ болып орналасады. Кейде оны мысалы біздің терінің ауруы. Сүйелден ажыратамауымыз мүмкін. Иә, ажыратамауымыз мүмкін. Мысалы көп келіп жатады. Ол көбінесе балдарда бастың шашты бөлігінде, бет аймағында мысалы орналасады. Сосын иықтарында, қолдарында болуы мүмкін. Ол көбінесе жиі кездесетін жерлері. Жалпақ тер тектес болып келеді. Қоңыр шықты немесе қызғылт қоңыр түсті болып келеді. Оны ажырату үшін енді дерматолог дәрігер болғасын көзбен қарап өзіміз ажыратамыз мысалы. Бұл көбінесе балдардың арасында көп кездеседі. Балдардың арасында. Одан кейінгі жиі кездесетін түрі ол бізде аяқ табан сүйел деп атайды. Көзде де көп пайда болады. Көзде де болады әрине, бірақ бізде көзде өте сирек кездеседі. Егер көз аймағында кездесетін болса, біз оны окулист, яғни офтальмологтарға жібереміз. Окулист дәрігердің кеңесіне жіберіп отырамыз. Өйткені біз ол аймаққа ештеме жасай алмаймыз. Көз аймағы болатын болғасын. Және аяқтарда, иә? Да, иә. Сосын аяқ табандарында кездеседі. Ол аяқ табанында бізде кездескен кезде оның көлемі түйіншік болып, үлкен болып терінен көтеріледі. Түсіндіңіз ғой. Міне мысалы бастапқы бірінші, екіншісі бұл жалпақ түрге жатсақ, ал мынау аяқ табанында, иә, ол төмпейіп жоғары көтеріліп кетіп отырады. Төмпешік сияқты болады. Мүйізі қабаты қалындап кетеді. Да кейбірде аяқта шыққан кезде ол тереңірек кіріп, жаңағы осы емізікшелер тереңіне дейін еніп, адам жүрген кезде ауырсынуға келіп отырады. Осындай факторларға байланысты. Түрлері болады осы жиі кездесетін сүйелдердің. Түсінікті. Мінекей қолдағы түрлі осындай төмпешік секілді шығып кетуі мүмкін. Дегенмен оны дерматолог дәрігерлер өздеріңіз ажыратасыздар, иә? Оның да жаңағы белгілері бар ғой. Кішкентай болып тұруы мүмкін. Ал өсіп кеткен жағдайда отаға дейін әкелетін жағдайлар болады ма негізінен, Жанәділ Әлмірзалы? Отаға алып келетін жағдайлар болады, бірақ бұлардың бәрі өте сирек. Негізінде бұлар жаңа әріптесім Жанна Мұратқызы айтып жатыр. Сүйелдің орналасу жүйелерін аяқта, қолда, бетте жиі кездеседі деп, көбінесе табанда кездесетін жағдай болады. Бұл физикалық күштің әсерінен адам енді жүргесін күш түседі, соның әсерінен ол тереңге орналасады. Өте тереңге орналасып, сол жағдайларда отамен жансыздандыру арқылы алынатын жағдайлар болады. Бірақ бұлардың бәрі өте сирек кездеседі. Өте сирек кездеседі, хирургқа көбінесе біз жібермейміз. Өйткені бізде де өзімізде оны алып тастайтын арнайы әдістеріміз бар. Сол себепті мен хирургқа
көп жағдайда жібермейміз біз. Дегенмен табан аяқ табандарында кездескен сүйелді тіпті ауырсынуларынан ақ білуге болады дейді, иә? Өйткені жоғарғысынан басқан уақытта немесе жанынан басқан уақытта ауырсынулар болса, оның да өзіндік бір түрлері дедік қой, жаңа жүзге тарта түрі бар дедік, соның бір белгісі болып есептеледі екен, иә? Түсінікті. Ендеше қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатқан, тағы да естеріңізге сала кетейік. Бүгін бізде студияда қонақта дерматолог дәрігер және де хирург дәрігерлер. Сіздің осы теріде сүйел пайда болса не істейміз? Үй жағдайында емдеу тәсілдері бар ма? Және де ол жұқпалы ауру деп те айтып жатырмыз. Осы сұрақтар төңірегінде сұрақтарыңыз, сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген нөмірге өздеріңіздің суреттеріңізбен қоса хаттарыңызды аудио немесе жазба түрінде де қалдырсаңыздар болады. 22-11-55 байланыс нөміріміз, қаламыздың коды 8-71-32. Хабарласып, сауалдарыңызды қойып алсаңыздар әбден болады. Жаңа кішкентай балаларда да жиі кездеседі деп айтып қалдық, иә? Ойын баласы құммен ойнайды, далада бір-бірімен ол қарым-қатынас дегенді білмейді, иә? Қол ұстасып, жаңа жүгіріп жаздың уақытында да ойнап кететін тағы бар. Ал енді осы тұста ата-аналар нені ескеру керек болады? Осы тұста ата-аналар ол жаңағы балдарды мысалы далаға ойнап келгеннен кейін мысалы бір ойыншықпен ойнайды. Қазір бір ойыншық, бір құм мысалы келген кезде бірден баланың қолын жуу. Жеке бас гигиенасын сақтау керек. Сол мақсатта ғана біз алдын алып отырамыз. Және тамақтануын қадағалау керек. Өйткені қазіргі балдар қазіргі таңда дұрыс тамақтанбайды мысалы. Организмге мүшеге зиян, қазір бізде көп білесіңіз ғой, тағамның құрамдары таза емес. Составында көп пептицидтер көп, соған байланысты дұрыс тамақтандырып, жаңа тәтті тағамдардан, мысалы чипс, кирешка, газированный жаңа сұйықтықтан шектеп отыру қажет. Одан да пайда болу әбден мүмкін, иә? Түсінікті. Енді қай кезде дәрігерге көрінген жөн? Қазіргі таңда көп ата-аналар бастапқы кезде мән бермейді. Мән бермейді. Мысалы, көйіп кеткеннен кейін келеді. Мен оны көйіп кеткен келген кезде мен қаламаймын. Кейде мысалы мен дәрігер ретінде өзім ұрсу да мүмкінмін. Өйткені көлемі кіші болғаным алған жеңіл көлемі кішкентай болған кезде алған жеңіл болады да. Мысалы, чем көбейгеннен гөрі. Өйткені қатты көбейіп көлемі үлкейіп кетсе, мысалы, ол кезде балаға бала жылайды. Оның біз алардың алдында арнайы инемен астын жергілікті анестезиямен анестезия жасаймыз. Оның әрбіреу балаға травма береді. Сол себепті келді ма мысалы шығып жатыр ма бірден дерматологқа жүгініп емін алып бірден алып тастауға болады. Түсінікті. Жаңа енді заманауи технология мен емдеу әдістері бар деп айтып қалдыңыздар. Ол қандай емдеу әдістері? Ол емдеу әдістері бізде мысалы бұрыннан келеатқан бұл криодеструкция деп атайды. Мысалы криоға бұған біз не жатқызамыз, бұған сұйық азотты жатқызуға болады. Яғни біз сүйелді қатырып тастаймыз тіндермен бірге. Мысалы, бұның бір мысалы кемшілігі бар, оны бірнеше процедура жасау керек болады. Өйткені кейде түбі мысалы өзінің әрбір сүйелдің өзінің түбі болады. Ол сол түбін не кейде жетпей қалады. Сол себепті мысалы бірнеше рет баланы мысалы сол әдіске шақыру керек болады. Өзінің уақыттары бар. Бірақ бір тағы да кемшілігі кейде тыртық қалдырады. Осы үстіне. А қазіргі таңда жаңа әдістердің бірі бұл лазермен алып тастау деген бар. Ол тіндерді түбімен, теренімен, толығымен алып тастайды. Одан кейін ешқандай да тыртық та ештеме қалмайды. Тез жасалып кетеді. Демек осы сүйелдің шығуы да біздің ағзамызға кері әсерін қаншалықты тигізеді? Кері әсерінің тигізуі бұл көбінесе сырттай әрине тек көріксіздігі болмаса, мысалы көрген кезде, мысалы адамға ол сырттай қараған кезде, мысалы ерсі көрінеді. Кейде көресің үлкен адамдардың қолдарын қараған кезде шамалы бетіп не істейсің. А былай мүшеге ол иммунитеттің организмнің сыртқа шығарып тұрған белгісі. Иммунитетің төмендеп жатыр, содан сыртқа сүйелдер шығып тұр деген сөз бұл. Соған мән беру керек, иммунитетпен күресу керек. Сол кезде сүйелдің барлығы өзінен өзі түсіп қалуға да мүмкіншілігі бар. Демек өзінен өзі жоқ болып кетуі де мүмкін ғой, иә? Мүмкін. Түсінікті. Бізге хабарласып жатқан көрермен бар екен, байланысқа қосайықшы. Қазір байланыс үзіліп кетті, жақсы. Көрермен сауалы мынандай бір хат келіпті. Саламатсыздар ма? Емізетін әйелдерге лазермен күйдіруге бола ма дейді. Емізетін әйелдерге болады лазермен күйдіруге. Оның ешқандай противопоказаниесі жоқ. Сол себепті келіп алып тастауға болады. Жүкті әйелдерде де еді айтып жатырмыз, иә, жаңа қолда, аяқта жиі кездесетіндер, иә, аяқ табандарының астында және де ішкі құрылыстарында да болуы мүмкін ғой, иә?
күндік түсінді деген секілді. Енді оларға бола ма жүкті әйелдерге? Жүкті әйелдерге бірінші триместрден кейін одалы алып тастауға ала береміз тоже. Ешқандай кері әсерін тигізбейді. Қауіп факторлары жоқ. Түсінікті. Тағы бір көрермен сауалы. Сәлематсіздер ма? Менің баламның аяғына сүйел шыққан тура табанынан. Жасы 19-да, осы 2 аптадан көбірек уақыт болды, басса кішкене ауырады. Соны қалай алдын алып, немесе жоқ қылып жүруге болады? Және де тағы бір сұрағым. Тура осындай баланың анасында да бетінде сүйелдері бар дейді. Аяғында болатын болса, оған үйден кетіре алмайсыздар. Аяқ табаны көріп тұрсыңыз, ауырсыну сезімін біліп тұр. Сол себепті бізде тері-венерология диспансерінде арнайы осы лазер аппарат бар. Сол жаққа келіп алдырып тастауына болады. Бізде алғанмен қатар ішетін дәрілерін де жазып береді. Ол ішетін дәрілер. Арнайы дәрілер де бар, арнайы дәрілері бар, иә. Алып тастағаннан кейін ол мысалы сүйел басқа жерден де шығуы мүмкін. Өйткені иммунитет төмен. Сол себепті алып тастайды, алып тастағаннан кейін иммунитетті көтеру мақсатында дәрі-дәрмектер тағайындалынады. Түсінікті. Ал енді халықтық емдеу құралдары көмектесе ме негізінен? Дәрігер ретінде әрине біз сенбейміз. Түрлі жағдайларында жаңа біздің бейнесюжетте де айтып өттік қой, иә? Біз сенбейміз деп айтуға болады дәрі. Әрине медициналық тұрғыдан дәрігердің көмегіне жүгініп, содан кейін ғана барып әрекет ету керек дейсіздер ғой, иә? Түсінікті. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Сүйелді қалай емдейміз? Үй жағдайында емдеуге бола ма? Ол қаншалықты бір-біріне жұғады балада немесе ересектер арасында, иә? Сол турасында айтып жатырмын. Сондықтан 2211-55 байланыс нөміріне хабарласып, біздің дәрігерлерден өздеріңіздің сұрақтарыңызға жауаптарыңызды алсаңыздар болады. Экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге де сауалдарыңызды жолдай берсеңіздер болады. Енді сүйел пайда болса, айтып жатырмыз, жаңа қандай емдеу жолдарын айтып жатырмыз. Ал не істеуге болмайды? Сүйел кезінде көбінесе көбісі шыққанда, оны қайшымен қиып атады. Пилочкамен бетін пилкілеп атады. Ау үшін. Немесе оны кейде кішкентай деп жұлып атқандар да бар. Сосын сырттай осы дәріханалардан әрнайы мысалы өзінің күйдіретін заттар бар, сонымен күйдіріп атады. Кейде дұрыс күйдірмегеннен мысалы, оны бетін қиғаннан, оның айналасында тінге зақым келеді. Соның нәтижесінде екіншілік ірінді жараға алып келуі мүмкін. Ондай факторларды көп кездеседі бізде. Мысалы дәріханадан әртүрлі қышқылдарды алып, сонымен мысалы әртүрлі шөптерді алып, күйдірген жағдайларда болды. Дұрыс күйдірмейді. Айналасындағы жаранадан тінді алады да соны күйдіріп тастайды. Сосын ол жер күйдіргеннен кейін ол жер тыртықталып кетеді. Ондай себептермен де көп келіп жатыр. Асқынған түрмен көп келеді. Көбінесе бұны ата-аналар балдарына жасап отырады. Жиі жағдайда. Ересектерде де әрине кездеседі. Ересектің арасында көбінесе ата-аналарына айналасында көп кездеседі. Түсінікті. Қосарыңыз бар ма? Қосарымыз енді бұндай бізде практикада енді қабылдау бөліміне келеді ғой бұндай науқастар. Көбінесе олар науқастардың өздері, сырқостар өздігінен алу, жаңағы әріптесім айтып жатыр, алу әдістерімен айналысады үйінде отырып. Сол жағдайда көбінесе қан сарып кетеді. Яғни қолмен жылу, жаңағы қайшымен кесудің әсерінен қан сарау пайда болады. Қанайды яғни. Түбінен енді қан тамыры келгесін, сол қанап, сонымен келеді. Бізге амбулаторлық түрде ол қаралады, ондай науқастар болады. Сол кезде дер көмегіміз көрсетеміз. Негізі бұл науқастарға айтатын, негізі мамандықтарында дер кезінде барған дұрыс асқындырмай, өздігінен амбулаторлы үйінде емделмей. Мамандығын қаралып, алдын алып емделген дұрыс. Бұлар мамандар, дерматологтар жаңағыдай лазерлік әдіспен сұйық азот деп отыр ғой, жүйке азотпен күйдіргенмен де қосымша дәрілерін береді сол вирустың жою үшін мақсатында. Егер қайталап шықпау үшін, асқынбау үшін, қайталамау үшін. Солдықтан, сол себепті уақытылы дәрігер мамандарына, дерматологтарға қаралған дұрыс. Солардың кеңесін алып, сол жақта емделу керек. Тағы да қосымша айта кетейікші, кімдердің арасында жұғу мүмкін? Енді қазір студенттердің арасында, иә, жеке бас гигиеналар деп айтып қалдық қой. Ол жерде енді түрлі аяқ киімдер болады, иә, бір аяқ киімнің үстіне екінші аяқ киім киіп кеткеннің өзінде де жұғып жатады деп айтып жатады. Немесе бір киімді кигеннен екіншісіне адамнан жұғу да мүмкін деп жатады. Осы турасында толығырақ айтып өтейікші. Мына макаси, кедыларды, иә, оның да ауа өткізбейтіндіктері бар аяқ киімдердің арасында да содан да пайда болуы мүмкін бе? Әрине мүмкін, өйткені кейде мысалы тар аяқ киім киетіндер де болады ғой. Мысалы тар аяқ киімдерден де туындайды осы сүйелдер.
тарайық кемен. Қысады ғой өткен, жүрген уақытта ыңғайсыз. Жүрген уақытта қысады. Сосын сіз жаңа айтып атсыңыз, макасины деп айтып атсыңыз. Иә, оны да дұрыс айтып тұрсыңыз. Қазіргі Қытай макасины қатты терлешендікке алып келеді. Мен жаңа айттым, егер аяқта мысалы немесе қолда қалыптан тыс терлешендік болатын болса, ол осы сүйелдің көптеген түріне келеді. Көбінесе, бұл көбінесе табанда көптеген мөлшері кездеседі әскерде. Қызмет еткен балдарда кездесіп отырады. Мен практикамда өте жиі кездесетін. Мысалы, әскерден таңның кешкеде бір аяқ киімін жүреді, ауыр аяқ киімін әрекеті. Иә, сол әскерден келеді, аяғында мысалы бір 50 шақтыма сүйелдің түрлері болады. Әскерден келеді, ол шешендіктен болуы мүмкін. Қосымша, Жанарлы Мұзалы, расымен де, аяқ киімдерден, осы жеке бас гигиенасын сақтаудан, тіпті сүйел болғаннан кейін, пайда болғаннан кейін де, демек, өз-өзін күтініп, ол адам ары қарай да оның басқа да азаларына шығып кетуі мүмкін бе ол? Тері жақтан шығып кетуі мүмкін. Енді тері жақтан шығады көбінесе. Мысалы, мен жаңа айтып кеткенде, бүкіл денесінде шығуы мүмкін ол. Ең бастапқысы қол аяқ, бет аймақтары, мысалы, иық аймақтарында, мойын аймақтарында шығып кетуі мүмкін. Ең жиі кездесетін. Қалған ішкі мүшелерге ол таралмайды. Таралмайды, сыртқы тері мүшелерінде болады. Сәлематсыздар ма, менде асқазанда язва бар еді, емдеу жолын айтсаңыздар дейді. Енді бүгінгі біздің тақырымызға аса қатысы жоқ екен, дегенмен өздеріңіздің пікірлеріңіздің дәрсеңіздер болады, кеңестеріңіз болады. Асқазанда жара барын, енді көбінесе науқастар біле бермейді. Негізі шағымдана бастайды ғой. Асқазаным ауыр жүр деп жергілікті емханаға барады. Жергілікті емханада амбулаторно тексеру керек. Енді ФГДС дейміз, фиброгастродуоденоскопия дейміз. Сол аппаратпен тексеру керек асқазанды. Оңешті асқазанды 12 ішектің болдығын. Осы аппарат арқылы жара анықталады. Емдеу әдісіне келетін болсақ, бұл емдеу әдісі арнайы мамандары бар, гастроэнтерологтар. Сол гастроэнтерологтар осы емнің алдын алады және емдейді. Бұлардың енді асқынулары өте жаман, жара ауруларын қатерлі ісікке дейін алып келеді, жараның тесілуін алып келеді, қан сыруын алып келеді, яғни қан кету дейміз ғой. Бізге бұлдай науқастар жиі кездеседі, жиі түседі. Бұлар қан кеткен жағдайда, тесілген жағдайда, қателігі ісікке алып келген жағдайда бұлар стационарлық ем алады. Түсінікті. Үлкен алғысымызды білдіреміз әрине. Қымбатты көрермен, бүгінгі біздің эфиріміздің тақырыбы сүйелді қалай емдейміз, ол қаншалықты жұқпалы, және де теріңізде әлдебір өсінділер пайда болса, мазаласа, жаралар шығып жатса, міндетті түрде бізге хабарласып, осы тақырып төңірегінде сұрақтарыңызды аудио немесе хат түрінде де біздің WhatsApp желісіне де жолдасаңыздар болады. Енді тағы бір көрермен сауалы бар екен, мына жерде оқып шығайын қазірмен. Сәлеметсіздер ме, қара бородавкалар өте көп, бет, мойын, денемде қалай алып тастауға болады, қандай кеңес бересіздер дейді? Жаңа сүйелдер ғой енді, қара сүйелдер. Ол түріне байланысты, мысалы, бетте, мойында болса, ол сүйел болмауы мүмкін. Мысалы, бізде қазір таңда сибарейлық кератом, сибарейный кератома деген түрлер бар, қоңыр түсті, сұр қоңыр түсті жаңа түзілістер бет аймағында кездеседі. Сонымен ажырату керек, немесе жалпақ сүйелмен ажырату керек бұл жерде, қарау керек. Оны да алпыстаудың жолдары бар, өйткені ол көп мөлшерде орналасқан, сол себепті бұған арнайы анестетикалық крем жағылады, содан кейін лазерлік аппаратпен алпыстайды. Қыстың мезгілінде алған дұрыс, өйткені жаздың уақытта алған кезде бетте пигментке бейім болуы мүмкін. Сол себепті осы қыс айларында алып тастаймыз. Сосын арнайы өзі, мысалы, сибарейлық дерма кератом болса, онда оны арнайы өзінің жағатын емдері бар, күннің көзінен қорғану керек. Егер жалпақ сүйел болатын болса, онда вирусқа қарсы дәрі-дәрмектер беріледі. Түсінікті. Ал мына сүйелмен меңді қалай ажыратамыз екеуін? Меңінде де тіпті шығып тұратын түрлері болады ғой? Иә, әрине бар. Оны бізде де қазір мен сізге айтқандай, қазіргі заманға байланысты медицина бір орында тұрған жоқ. Біз қазір, мысалы, сүйелді мазольдан да жыратамыз, оны қарайтын арнайы дерматоскоп деген аппарат бар. Бізде тері-венерология диспансерінде бар, сол дерматоскоп деген аппарат. Сол арқылы біз жаңағы сіз айтып тұрған родинкілерді қарап, оның жаңағы қатерлі немесе қатерсіз
түрін анықтаймыз. Оның да белгілі бір түрлері бар. Оның да белгілері бар. Ал енді жатқолығырақ сүйелдің енді көп деген түрлері бар деп айтып қалдық қоя. Оның негізгі үш түрін айтып өттіңіздер. Дегенмен басқа да қандай түрлерінен біздің көрермендеріміз жалпы адамзат қорғану керек, сақтану керек? Ол түрлері дегенде осы ең бізде жаңағы мен айтып кеткенім, біз сүйелдің түрлерін жиі кездесетін. Иә, жиі кездесетін жаңа айтып кеттім ғой. Оның ішіндегі мысалы ең күрделі түрі сол жаңа айлақан табанда кездесетін түрі ғой. Ең жиі кездесетін түрі. Көбінесе менің практикамда, көп жағдайда мысалы. Және де бұл сүйелдердің бір-бірлеріне қосылып кетуі, тырнақтың айналасында кездеседі. Міне осы күрделі түрі тоже. Аяқ қолдағы мысалы, ол тырнақтың айналасында сүйелдің үстіне сүйел мүйізденіп қабат болып шыға береді. Содан анау бүкіл саусақтың айналасын барын жауып кетеді. Ондай болды. Менде практикамда баяғыда мен бір бала келген қолында деген бір сау жері болмаған. Бүкіл жаңа тері қабатын осы мүйізді қабат жауып кеткен. Біз сол мүйізді қабақтың жауып кетуінен қорқамыз. Соған алып келмесін деп. Ол сирек кездеседі. Практикамда тек бір жағдайда ғана болды сол бала. Бір жүз шақты ма үстісінен жауылғаны болды. Соны бізге мысалы оны лазерлік аппаратпен алу қиынға соғады. Өткені үш бөліп алдық. Өткені балаға айтқандай жарақат болып бірталай. Соған байланысты. Тек соған әкелмеу деген сөз. Бастапқы шықтыма мән беріп, дәрігерге әкеліп, ем жасыртып алсаңыз, әрмен қарай асқынған түріне әкелмейміз. Түсінікті. Ал дегенмен тершең адамдарда көп кездеседі ме? Әлде құрғақ қолы құрғап жүреді? Көбінесе тершең. Ауыр жұмыспен жасайтын адамдарда кездесе ме? Көбінесе тершең адамдарда көп кездеседі. Тершеңдік болған адамдарда. Түсінікті. Енді отаға әкелмеу үшін дегенмен осы ең бірінші біз қолымызда сүйел шықса, иә, немесе денемізде пайда болса, дерматолог дәрігерге көрсеміз, одан кейін барып асқынып бара жатқан жағдайда хирург маманға апарамыз, иә. Ал егер де одан ешқандай жаңағы әрекеттен өзгеріс байқалмай жатырса, онколог дәрігерге жүгіну керек болады, иә. Ал енді отадан кейінгі күтім қандай болмақ, Жанәділ Әлмұрзалы, өзіңіз айтып өтсеңіз. Енді жаңа айтып жатырмыз, бұлар хирург маманында өте сирек кездеседі. Отадан кейін енді біздерде жаңа жансыздандыру арқылы алу ғой. Одан кейін несіне жергілікті емханаға жібереміз. Сол жергілікті емханада дерматолог маманына барып қаралады, қосымша емін алады. Біз жағынан, хирургия жағынан только байлап таңу. Мысалы бізде де мен қош жіберейін. Мысалы байлап тану дейді. Біздің жақтан лазермен алғаннан кейін лазермен алып тастаймыз. Енді орны қус болып қалпайды ғой. Енді егер мысалы алақан табан сүйел болса, онда әрмен оған бриллиант куын жағуға береміз. Мысалы немесе бізде фукарцин бар, краска кастеляне, соны жағуға береміз. Сол арқылы теріні құрғатып тастаймыз. Тері құрғағаннан кейін өзі қабық түсіп, кеуіп, қатып қалып, қабығы өзі түсіп кетеді. Болды. Сырттай тек осылай. Арнайы демек жақпа майлары да бар, иә? Ол кез келген адамға көмектесуі мүмкін бе? Өте сирек жағдайда көмектеседі. Өте сирек. Бірақ мен мысалы сол әдіспен, лазерлік әдіспен алып тастағаннан кейін сырттай әрмен қарай алдын алу мақсатында ол арнайы жақпа майларын берем. Алдын алу мақсатында әрмен қарай шығып кетпес үшін. Былай шыққаннан кейін көбісі мысалы айтып тұрмын ғой, әртүрлі жақпа майлармен жағып келеді, бірақ ешқандай да оның пайдалы әсері жоқ. Түсінікті. Демек жаңа айттық, иә, заманауи технологиялармен, лазермен алып тастау деген секілді енді көптеген ауыл аймақтарда, алыс шалғайларда бұл аппарат болмауы да мүмкін ғой. Үй жағдайында не істесе болады? Сүйел шықса қандай да бір жақпа майларды жаңа алуға кеңес берер ме едіңіздер? Көбінесе ауыл жақтарда әлде тұтыну керек астары бар ма, мысалы ағарған ішу керек деген секілді? Иә, әрине, егер ауылдық жерлерде тұратын болса, мысалы енді басталып келе жатқан кезде, көлемі кішкентай, мысалы бірен саран болған кездерде, ол кездерде бізге баланың иммунитетін көтеру керек. Ол иммунитетін көтеру мақсатында мысалы витаминдер беруге болады. Арнайы витаминнің өзінің комплекстері бар, соны беріледі, сол арқылы біз иммунитетті көтереміз. Содан кейін мысалы иммунитетті көтеретін тағы да витаминнен бөлек иммуномодуляторлар болады. Сол қосылады. Мысалы иммуномодуляторлы таблеткілер болады. Одан кейін противовирустарға қарсы әрнайы дәрі-дәрмектер болады ішетін. Соның барлығын егер мысалы біз комплексіне қосып дәрігер тағайындап берсе, сосын сырттай вирусқа қарсы майзының шақпа майларын жақсақ, оны жайлап-жайлап кетіруге болады. Бірақ бірден кетпейді.
бұрынғы кезерде, мысалы, жалпақ сүйел болған кезерде, жалпақ сүйел, ол тер тектес деп айттым ғой. Кейде лазермен алған кезде шамалы орындар қалуы мүмкін, өйткені ол терінің прям ең бастапқы беткейінде орналасады. Жас балдардан, мысалы, жас кішкентай балдар келіп атады, тыртық қалдырмау мақсатында, мысалы, орындарын бұрын иммуномодуляторлар бергенбіз біз. Соның сұйық күйлері болады. Соны арнайы ватный палочкамен күнделікті жағу керек. Бірақ бұл жерде шыдамдылық керек, мысалы. Аз дегенде 6 ай, көп дегенде 1 жыл. Егер шыдамдылық болса, сырттайда жағып-жағып кетіруге әрине болады. Бірақ бастапқы сатысында. Бастапқы сатысы. Түсінікті. Тағы бір көрермен сауалы. Саламатсыздар ма? Мамамның жасы 62-де, қолтығы қарайып, сүйелдер қаптап кетті. Не істеуге болады дейді. Қолтыққа келетін болсақ, бұл жерде сүйелдер емес, бұл жерде бізде папилломдар деп айтуға болады. Оның арнайы өзінің аяқшалары болады, бұны папилломдар дейді. Бұл да осы вирустық ауруларының бір түріне жатады. Папиллома вирус деп атайды бұны. Оны әрине тапшана мен айтқан методтармен алып тастау және де іштен емдеу деген сөз. Емдеу деген сөз. Іштен алып тастап, ішінен емдесек, әрменге қарай шықпауға мүмкіншілік бар. Түсінікті, ал көп жағдайда ересектерде кездесе ме, балаларда кездесе ме бұл сүйелдер? Көбінесе сүйелдер, сүйел болса, ол балалар мен жасөспірім араларында кездеседі. Ал жаңағы мен айтып отырған папилломдар болатын болса, ол көбінесе ересектердің айналасында араларында кездесе отырады. Түсінікті, ал мына сүйел бар адамдарға массаж, парафин, маскаларын жасауға бола ма? Жасауға болмайды. Жасау болмайды. Өйткені бұл уқалау дегенге сөзге жатады. Уқалау. Содан жарақат болады. Одан көбейіп кетуі мүмкін. Неден сақтану керек басқа? Басқа неден сақтану керек? Бұл жаңағы жанадан жұқтырмауға, иммунитетті көтеруге, дұрыс тамақтануға. Сүйелдің пайда болу себебі, ең басты себебі бұл иммунитеттің төмендеуінен. Сондықтан да қымбатты көрермен, иммунитетті күшейтуіміз үшін не істеуіміз керек? Ол үшін тіпті ұйқының да маңызы аса зор. Дұрыс ұйықтап, салауатты өмір салтын сақтау, дұрыс тамақтану оның ішінде, қандай тағамдарды, құнарлы тағамдарды оның ішінде тұтынуға жет болады. Сол уақытта осы сүйелдің пайда болмауына бірден бір әсерін тигіземіз. Тағы бір көрермен сауалы, сәлеметсіздер ме? 12 жасар қызымның мұрнының ұшынан ұзын болып сүйел шықты. Дерматологқа барған кезде глистедан шығу мүмкін деді. Глистеға біз құрт тазалайтын дәрілер іштік, бір курс лечениесіне өттік, бірақ тура сондай ұзын папиллома мойнынан шығып жатыр. Енді ерінің айналасына жай точка сияқты шығып жатыр дейді. Бұл жаңа мен айтқандай ең бастапқы түрі қарапайым түрі деп атауға болады. Яғни бұл сүйелдің түрлері бар деп айттық қой, жаңа жепше тәрізді түрі дейді. Бұл жаңа мен айтқандай бұны алып тастау керек, алып тастап вирусқа қарсы дәрі дәрмектер ішу керек. Алып тастамай вирусқа қарсы дәрі ішпей ол кетпейді. Ол кетпейді. Алып қосарыңыз бар ма, жанәлі Әрмірзалы? Барлығын айттым мен әріптесім. Иә, глистедан шығу мүмкін дейді. Глистеға мен қазіргі таңда сенбеймін. Қазіргі соңғы біздің зерттеулер бойынша, мысалы, кейде айтады, тер ауруларын емдеу үшін ішкі құрылыстағы жаңағы паразиттерден жойылу керек дейді. Ондай факторлар жоққа шығарылып отыр. Ешқандай глистида жаңағы паразиттер организмге, мысалы, сүйелдерге ешқандай несі тікелей әсері жоқ. Ал клиникалық көріністеріне тоқталайықшы, қандай да бір факторлары болады, оның белгілерін деген секілді себептеріне тағы бір біздің жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, назарларына ұсынайық. Жанәлі Әлмірзалы, өзіңіз бастап айтып өтсеңіз клиникалық көріністеріне. Клиникалық көріністер жаңа әріптесіміз айтып отыр, тері аймағында зақымдан шығуы. Ең нақты белгісі сол терінің бетіне шығуы. Түсінікті. Ал мына шаш аймақтарында деп жаңа айтып қалдыңыз ғой, олардың да тіпті лазермен емдеуде кері әсерін тигізбейді ме? Жоқ, лазермен асқынып кеткен жағдайда арты ұшып кетсе неге әкеліп соғуы мүмкін? Көбінесе асқындырып әкелмейді. Басын шаштың бөлігінде сүйелдің жалпақ түрі кездеседі. Көп мөлшерде кездесуі мүмкін. Мысалы 53 штуктап, 10 штуктап, мысалы кейде ата-аналар ерте, мысалы 5 штуктап та келген ата-аналар бар. Мысалы бір рет бізде сол бір қателеспесем, бір Атырау қаласынан болды бір бала. Беті мен мойын аймағында көп болды. Бастың шашты бөлігінде мысалы қоңырқай түсті, жалпақ болып келген. Оның барлығын сол лазермен аламыз. Лазерный аппарат ол беткейлі алады. Соның орындары сосын дым болмағандай жазылып кетеді. Өйткені ол жалпақ сүйел өте беткі қабатын, терінің ең беткі қабатында орналасады.
Сол себепті ешқандай да тыртық та орында қалдырмай жазылып кетеді. Түсінікті. Табыр көрерменнің сауалы бар екен. Сәлеметсіздер ме, қолтық астында майда сүйелдер пайда болды, күйімде бар еді, енді маған да шықты дейді. Әрине, бұл мен жаңа сізге айтып отырмын ғой, бұл жаңағы айтып отқан сүйел емес, папилломдар деп айтып отырмын. Оны жаңа қозырғышты мен басында айтып кеттім. Адам папиллома вирусы деп айтады, оны адам папиллома вирусы ВПЧ. Оның бір салы әйелінен күйеуіне бізде вирус папилломы человека деген бар. Немесе вирус простого герпеса деген бар. Сол мысалы, ол бір-бірімен жыныстық қатынасқа түскен кездерде, сөйтіп бір-біріне сол титрді көтеріп отырады. Түсіндіңіз ғой, мысалы, далаға шықты, салқындап қалды, мысалы, айттым ғой, вируспен ауырып қалады, дұрыс тамақтанбайды, сол кезде сол вирустың қанда көйіп кетеді. Мысалы, бір адамда шығады, сосын бір адам жыныстыққа қатынасқа түскеннен кейін екінші адамның титрін көтереді, содан сосын қолтықта аймағында осылай шыға береді. Көбінесе жүктілік кезінде анасынан балдарына беріліп отырады. Беріліп отырады, иә. Түсінікті, қазір ол туралы толығырақ білетін боламыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алло. Саламатсыз ба? Алмасыз ба? Маңғыстау облысынан Пулкевскінің қаласынан хабарласайын деп сендерге. Айта беріңіз аға. Қолыма сүйегі шыққан, соны капролитпен бұрап, ақыры тиіліп шығып қалды. Қолыма белген беріп кетті жақсы болды. Соны айтайын деп сендерге. Немен алдым дейсіз ағасы? Капролит бар ғой, мықты. Капрол? Мен аштан бұрай бердім. Көлігі бұрап тұрдым, сосын өзі қиылып түсіп қалды. Біреуі ме де аға шыққан? Біреуі? Қолыңызға шықты, иә? Иә, ортаншы ұстанымда сол жаққа шыққан. Түсінікті болды ма? Иә. Қиылып түсіп қалды, сосын жетпен тарта бергесін. Енді бұндай әдістерді негізінен қолдануға бола ма? Енді бұл күлкі. Рахмет ағасы. Ана қызға қояйын деген сұрағым ғой. Иә, иә. Жақсы қыз екен. Рахмет үлкен. Алғысымызды білдіреміз. Әрине сіздерге алғыстарын білдіріп жатыр. Енді жаңа қолына сүйелік шыққан екен, бірақ енді оны жаңағы немен алып тастадым деп айтып жатыр ғой. Қолын үшін, демек оны енді қауіпсіз жоқ па? Бір жақ болмайлар жауы керек бола ма ары қарай? Жоқ, оны ешқандай нелері жоқ әрине. Асқынулары жоқ, ол мен жаңа айтқандай кейде сүйелдер шығып, өзінен өзі түбімен түсіп қалуы мүмкін. Енді ол организм мүшеге байланысты ғой, енді иммунитет көтерілді, барлығы қалпына келді мысалы мүшеде, одан кейін ол кеуіп түсіп қалуы мүмкін, ондай бар ондай. Баяғыда бізде мысалы әжелеріміз, ол жаңағы ағаны айтып отқандай, ол бұрын әжелеріміз қалай емдеген. Жіпті орап алған мысалы, сосын жіпті орап алғаннан кейін сол жіпті күнделікті тартып тастағаннан кейін анау кеуіп-кеуіп түсіп қалады дейді. Енді бұл бұрынғы методпен бойынша, енді бұрынғы метод қой. Енді бізде дәрігерлік болғасын, біз өзіміздікіне сенеміз. Емшілер олар өздерінікіне сенеді. Кейде мысалы бұрынғы кездерде айға да көрсеткен. Ай-ай, менде ай-ай бар деген сияқты. Сол кездерде мысалы сүйелдер жоқ болып кеткен. Мен бұны ойлаймын, адамға сенімі, адамның психосоматикалық сенімі. Адам сенеді мысалы, адам жазылып кетеді. Сол сияқты, сол себептен де ойлаймын. Түсінікті. Демек, жаңа енді сөзіміздің жалғастырып өтсек, жүкті әйелдерде де кездесіп қалады дедіңіз. Жүкті әйелдерде кездеседі, мысалы, біз қазір таңда осы инфекциялар әрбір организмде болады. Мысалы, қазіргі бізге заманға байланысты, экологияға байланысты. Бүкіл вирустар организмде болады. Мысалы, жүкті кезінде ол, білесіңіз, иммунитет төмендеп кетеді. Мысалы, бізде ВПГ вирус, вирус папилломы, вирус простого герпеса деген бар. Сол бізде қанда немесе цитомегалов вирус болады. Оның титрі қалыпты мөлшерде болады, бірақ жүкті кезде оның титрі көтеріліп кетеді. Көтеріліп кеткен кездерде, мысалы, ол баладан, мысалы, анасынан балаға беріліп отырады. Одан кейін бала туылады, бала туылғаннан кейін өсе бастайды. Бір күндері иммунитеті қатты төмендеп кеткен кезде, сол кезде осы вирустық аурулар шыға бастайды. Папиллома түрінде, сүйел түрінде, мысалы, моллюсклер түрінде, әртүрлі түрде шығуы мүмкін. Түсінікті. Ал мына енді сүйел шықты делік, оны біз алып тастадық, лазермен де емдедік, дегенмен қайта шығуы мүмкін бе? Мүмкін. Қайта-қайта шығып кетуі да мүмкін. Кейде мысалы, мен жаңа айттым ғой, түбіне дейін алып тастау керек. Оның өзінің аяқшасы бар. Терең орналасады. Егер соны түбіне дейін, аяқшасына дейін дұрыстап алып тастаса, әрине ол қайталанбайды. Бірақ егер толығымен алынбай, немесе толығымен алынып, жаңа қайта-қайта шыға берсе, онда біз уже организмнен істейміз. Иммунитет табуымыз керек біз себебін.
иммунитет табамыз, ол өзі кеуіп түсіп қалады. Түсінікті. Қосарыңыз бар ма, Жанәділ Әлмірзалы? Енді мына сүйелдің, сүйел шыққанда қандай да бір анализдер тапсыру керек бола ма? Анализдерге көп жібермеймін, бірақ көбінесе кей жағдайларда, мысалы, жиі шыққан кездерде, балдардан жаңа айтып отырмыз, вирустық ауру болғанын, мысалы, моллюск түрлері болар деп, сол кездерде мен организмнен витаминдер немесе жаңа темір тапшылығын іздеймін. Темір тапшылығын және де қазір бізде организмімізде витамин D3 де жетіспейді. Өйткені бізде күн дұрыс түспейді жаздың күні. Адамдар күндіз күннің астында көп жүрмейді. Немесе қазір күннен қорғанатын крем жағады. Сол себепті D3 бізде жаз бойы түсу үшін күннің астында 4 сағат жүру керек. Сол себепті балдардың араларында осы темір тапшылығы болуы мүмкін, немесе D3-дің төмен болуы мүмкін, немесе кейде осы ВПГ титрі жоғары болуы мүмкін. Сол нәтижесінде сол анализге сирек жағдайда жіберу мүмкінбіз. Түсінікті. Енді мына сүйелдің тіпті мына құлақ іші арасында да шығып кетуі мүмкін ғой, жаңа көздің арасында, көздің ішіне де шығып кету қаупі бар дедік. Оны енді окулист қарайтын болса да, лазермен алған уақытта ешқандай әсерін тигізбейді ме? Құлақтың ішінен шығып кететін кездері болады ғой. Егер қатты мысалы болады, көздің ішкі жағында шығатын болса, егер мысалы біз ала алмайтын болсақ, окулистке жібереміз. Бірақ біз алған кезде менде де болды алған жағдайлар мысалы. Ол лазермен аламыз. Лазер ол айналасындағы сау тканьға вообще тимейді. Ол өзінің кішкентай бір өзінің лучигі бар, сонымен тек басып-басып прям айналасын прям полностью алып тастауға болады. Кедергісін тигізбейді. Түсінікті. Бір көрермен былай деп сауал жолдапты. Сүйелге қатысы болмаса да дәрігерлерге көрсетіңізші, баламның жасы 8-де қолы мынадай болып, алақан саусақтары түлеп жыртыла береді дейді. Неге көрсетсек қазір? Көрмеді ма? Неге? Бұл да көбінесе балдардың айналасында көп кездеседі, терінің түліп түсуі. Көбінесе бұл неден болады? Витамин тапшылығынан болады. Ненің? Витаминдердің тапшылығынан. Витаминдердің тапшылығынан болады. Бір шама витамин беріп, мен жаңа айтқанда витаминді 3 мысалы, сосын қазір омега-3 қосамыз, немесе аптекілерде айвит деген дәрілер бар. Ішінде А, Е витаминдер бұл теріге әсер етеді. Терін қалыптасуына көмектеседі. Соны мысалы ішетін болсақ, жайлап-жайлап кетеді. Түсінікті, үлкен алғысымызды білдіреміз. Әрине, бүгін бізде қонақта осы сүйелге қатысты айтып жатқан дерматолог дәрігеріміз Жанна Мұратқызы және де хирург дәрігеріміз Жанәділ Әлмірзалы. Енді мына сүйел туралы, енді сүйелдің отаға дейін лазермен емдеу аппараты, лазермен емдеу деп айтып жатырмыз дегенмен оның күту жолдары да бөлек болады ғой, ары қарай не істеу керек болады. Жалпы болдырмаудың жолдары, алдын алу жолдары да тоқталайықшы. Алдын алу жолдары мен жаңа бастапқы кезінде мысалы бірнеше рет айтып кеттім. Ол әрмен қарай айтып тұрмын, жеке бас гигиенасын сақтау, спортпен айналасу, дұрыс тамақтану, сонымен күресу керек. Мысалы здоровый образ жизни дейді ғой. Соның барлығын сақтайтын болсаңыз, барлық ауруларды да алдын алып отырасыңыздар. Кімдерге жолы мүмкін, Жанәділ Әлмірзалы? Кімдерге жолы мүмкін осы сүйел? Сүйел кімдерге? Адамнан адамға жұғады. Егер жаңа су арқылы деп отыр ғой, егер адамның қолындағы сүйел жарақат арқылы да жұғады. Адамның организміндегі вирус осы жарақат арқылы ену жолдары болып табылады. Сол ақырда жолы мүмкін. Дегенмен мына кішкентай балалар далада ойнап жүргенде мысыққа құмар болады, құшақтап жаңағы мысықпен ойнағысы келеді деген секілді, иттерді басынан сипалап жатады, одан шығып кету мүмкін бе негізі? Ну, одан шығып кету өте сирек деп айтуға болады. Егер мысалы онымен жанасып, мысықтармен мысалы ойыншықтармен жанасып кейде балдар болады, солаймен қолдарын жумай ұйықтап қалатын мысалы сол кездерде туындауы мүмкін. Өйткені бір жерде мысалы бір жерге қолды кесіп аламыз, сол жерден инфекция кіреді, сол ауыз болып табылады. Инфекция кіріп әрмен қарай сүйелге келуі мүмкін. Және де ең бастысы жеке бас гигиенасын сақтау, оның ішінде жаңағы айтып жатырмыз ғой, аяқ киімнің өзі, бір тәпішкенің өзінен де екінші адам кимеуі, оның ішінде тіпті аяқ киімдердің өзіңізге келетін аяқ киімдерді қатты қысса да ол тершеңдік пайда болып, одан да сүйелдің шығып кету қаупі әбден бар. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатқан, тағы да естеріңізге сала кетейік, 22-11-55 байланыс нөміріміз, қаламыздың коды 8-71-32, экранның төменгі жағы тағы WhatsApp нөмірге де
өздеріңіздің сұрақтарыңызды аудио немесе хат түрінде де жолдай берсеңіздер болады. Біз бүгін сүйелді қалай емдейміз, үй жағдайында не істеуіміз керек, сол туралы айтып жатырмыз. Және де дәрігерлер айтпақшы, әрине өзіміздің туған туыстарымыздың немесе ақпарат көздерінен қарабақ дәрі-дәрмектерді алмай, дәріханаға міндетті түрде дәрігердің нұсқауымен, дәрігердің тағайындаған дәрілерін алуымыз қажет болады. Осы сүйел шықса, ол да бір, әрине ол ешқандай ағзаға әсер етпеуі мүмкін, дегенмен сыртқа сұлулыққа, сыртың дене бітімінің көп деген енді әрине интернет желісінде де қазір көріп отырсаңыздар, мойын беттерінде шығып кету, бетке шығу мүмкін, немесе қолдарында көптеп шығып кету де әрине ол адамға бір қорқыныш ұялататыны белгілі, иә? Өйткені уайымдап қалады ғой, енді бұл кері әсерін тигізбейді ме деген секілді. Енді көрермен сауал бар екен, тағы да бір. Сәлеметсіздер ме? Менің денемде қызыл анар сияқты көп және де көлем ұлғайып жатыр. Көкірек тұсы да, белімде, арқада ол неден шығады? Ол да вирус болып санала ма, папиллома болған кодпен түсірдім дейді. Қызыл түсті болатын болса, мен бұны сосудистый звездочка деп ойлап отырмын. Гемангиома деп атайды. Бұл ішкі мүшеден, ішкі құрылыстан шығады. Мысалы, зат алмасу бұрысы болған кезде немесе өт толып кеткен кездерде шығу мүмкін. Сол себепті оның шығуын біз ішкі құрылыстан іздеуіміз керек. Біз бұны гемангиома деп айтады. Ішкі құрылыстан іздейміз. Холестериннің көбейіп кетуі мысалы соған да байланысты болуы мүмкін. Денесінде, белінде, иә, ары қарай негізі бір шықса ол ары қарай қаптап кетуі мүмкін. Қаптап кетуі мүмкін, өйткені ішкі құрылыс сізге сыртқа шығарып сигнал беріп отыр. Иә, сигнал беріп отыр. Маған мысалы мүшеге нагрузка түсіп тұр деп сигнал ол организмнің. Сол себепті ішкі құрылыстан іздеу керек. Ол негізінен қышып белгілерін бере ме негізінен? Қышып белгілерін бермейді. Ол мысалы сосуд болып, қан тамыры болып шыққандықтан қан тамырлар организмге күш түскен сайын, мысалы адам қозғалады ғой, содан қан тамырлар кеңейе бастайды. Ол көбеюі мүмкін, үлкеюі мүмкін. Ертең үлкейген сайын ол мысалы теріден төмпешік болып шығып кетеді. Кішкентай бір жарақат алған кезде ол жерден қан тоқтамай қалуы мүмкін, өйткені қан тамырдан түзіледі. Сол себепті осы бастан мән беріп терапевтке барып қаралып, әрмен қарай сол гемангиоманы аппаратпен күйдіріп тастап, шығармауын алдын алуымыз керек біз. Түсінікті. Тағы бір көрермен сауалы, сәлеметсіздер ме, желіде 103 бағдарламасы 5 жасар баламыз дерматолог маманға көрсеткен едік, малюсиктен деген күйдіретін капля берген еді. Оны жақтық, бірақ кетпеді, қалай кетіруге болады, қышымайды, көбейіп жатыр дейді. Оны, яғни жаңа мен басында айтып кеттім, бұл да вирустық аурулардың бір түріне жатады, моллюскілер деп айтады, контагиозный моллюск дейді. Контагиозный деген ол, мысалы, бір садикке баратын болсақ, балабақшаға, баладан балаға жұғады. Бұл да әрбір балаға жұқпайды, иммунитеті төмен балаға жұғады, мысалы. Сол себепті ол сырттай бергені, қателеспесем, моллютрекс берген болар деп ойлаймын. Ол кейде, егер көлем үлкен болса, моллюскілерді, үлкен моллюскілерді алмайды. Жаңадан шығып келатқан кішкентай көлемді болады, сол кездерде күйдіреді жақсы. Сол себепті егер алатын болса, бұны келіп лазерлік аппаратпен алып тастаймыз. Ешқандай орын қалмайды, тек баланың жылағаны болмаса. Және де вирусқа қарсы ем береміз. Солай алдырып сау қолады. Түсінікті. Демек, міндетті түрде қышымайды деп айтып жатыр екен, көбейіп жатыр дейді. Ары қарай оның болдырмауға болады ғой, иә? Болдырмауға болады, әрине. Арнайы бір дәрі-дәрмектер беру арқылы, иә, балаға. Түсінікті. Тағы бір көрермен сауалы, сәлеметсіздер ме, менің баламның көзінің асты мен үстінде екі сүйел бар, барған сайын үлкейіп келеді, оны қалай кетірсек болады, яғни көзіне зияны тимейтін ем болса деймін дейді. Көзіне ешқандай да зияны тимейді. Мен айтқандай, сүйелдер бастапқы кезінде алып тастамасақ, ол көлем үлкейе береді. Лазер ешқандай да көзге, біз кірпіктің арасынан да алып тастап жатырмыз, мысалы, кірпіктің клейінің жағынан да алып тастап жатырмыз. Ол ешқандай да лазердің ешқандай зияны жоқ. Облучение де болмайды даже. Түсінікті. Енді дегенмен сүйелдің егер көзің айналасында пайда болса, иә, міндетті түрде окулист дәрігерге көрсетіп, қаратып сөйтуіңіз керек болады, көрермен. Енді айтып жатырмыз, сүйел жұқпалы ауру, және де негізінен сүйел қолға, әсіресе саусақ айналасына, және де табанға шығады. Әсіресе бетте де пайда болуы мүмкін. Мұндай жағдайда тері ауруларын емдейтін арнайы маманның кеңесіне жүгінгеніңіз дұрыс болады. Және де бүгінгі қымбатты көрермен хабарымызда өз мәресіне таяп қалған екен. Өздеріңіздің қысқа да нұсқа біздің көрермендерімізге осы тақырып төңірегінде бір екі ауыз кеңестеріңізді айтсаңыздар. Не істеуіміз керек, не істемеуіміз керек? Қорытындылап келетін болсақ, менің айтатыным, мысалы сүйел шықты ма, ата-аналарға айтатын кеңесім, бірден балдарыңызды дерматолог дәрігеріне әкеліп жүгіну. Өз бетіңізбен мысалы емдемеу.
Сонда ғана біз деген тезірек жетістікке жетіп отырамыз. Және дұрыстап иммунитет көтеру, дұрыс тамақтану, жеке бас гигиенасын сақтау. Салауатты өмір салты. Тамаша. Жанәлі Әлмұзалы. Сол жеке бас гигиенасын сақтау, құнарлы тамақтану, салауатты өмір салтын сүру. Өз-өзіңіздің денсаулығыңызға аса мән беріп, міндетті түрде дәрігердің кеңесіне жүгіну. Енді қымбатты көрермен, бүгінгі бағдарламаны толық нұсқасын YouTube желісіне де жүктеледі. Теріңізде, денеңізде өсінділер пайда болса, міндетті түрде дерматолог маманға, хирург дәрігерге көрсетесіздер. Ал егер өсінділер ұлғайып, кеңейіп жатса, өлшемі үлкейіп кетсе, міндетті түрде онколог дәрігерге тексертесіздер. Ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейік. Сіздерге де үлкен алғысымызды білдіреміз. Біздің көрермендеріміздің сауалдарына мардымды жауап ала білдік деген ойдамыз. Құнды ақпараттарыңызға, келер кеңестеріңізге алғысымызды білдіре отырып, жұмыстарыңызға толағай табыс тілейміз. Қымбатты көрермен, осымен желіде 103 бағдарламасы тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.